елге ең қадірлі жанға хат дәл осындай атомен алматыда студенттер мен оқушылар арасында республика бойынша қат жазудан жарыс өтті оған 1200 адам қатысқан бұл технологияның дамып хат жазу деген ұғымның ұмытыла бастаған шағында таңғаларлық көрсеткіш болды дейді ұйымдастырушылар келіп түскен хаттардың арасынан көркемдігі әрі мағынасы жағынан үздіктеген деген у сараланы балынған, сараланып алынған елуі арнайы кітап болып басылып шықты туындыдағы еңген хаттардың авторлары танымал ақындарға жақындарына сүйгеніне ішіндегі сырларын баяндаған тіпті ауыр сырқатқа шұраған жандардың қоштасу сөздері де бар Мұнда ерекше форматтағы сайыс елдегі ірі баспалардың ат салысуымен алғаш рет ұйымдастырылып отыр көзбе көз, -көз жеткізе алмайтын сезімдерді хатпен бейнелі өте жеңіл осы заманда да сол хат жанрының өте құлдырап кетіп бара жатқанына біздің жанымыз ашиды сондықтан осы жанрды біз барынша сақтап қалсақ 1200 қатпо, қат жүз хат хат дегеніміз осы қоғамда өте жақсы жазылған хат деп есептеймін